Бүгіннен бастап теміржол вокзалдары, әуежайлар жаппай санитарлық режимге көшті. Аптасына 84 халықаралық әуерейстер қысқартылып, Қытай, Иран, Баку, Франкфурт, Францияға ұшатын ұшақтардың саны азайды. Тіпті шетелге жүк жіберуге де тыйым салынды. Ал коронавирус анықталған елдердің азаматтарына әуе теміржол билеттері мүлдем сатылмайды. Дүйім жұртты қорқынышты астаған коронавирустан Қарағанды облысында шетелдерге автобуста поезда қатынауды тоқтатқан. Қазір жолаушыларға тек өзге өңірлерге шығуға рұқсат. Вокзал қызметкерлері жағдайдың студенттер мерзімінен бұрын демалысқа шыққалы бері қиындағанын айтады. Жолаушылар күрт көбей, билетте азайған. Адамдарды діттеген жерлеріне жеткізу үшін тіпті қосымша 5 автобус бағытқа шығарылған. Шымкентке резервтегі 2 автобус жіберілді. Қызылорда, Балқаш пен Жезқазған қалаларына бір-бір автобустан бөлінді. Билеттер ғана бұрынғысынша, ал шет елдерге қатынас ақпанның басында тоқтатылды. Ал ведомство аралық комиссияның шешімімен 49 тұрақты 84 халықаралық әуе рейсі тоқтатылды. Атап айтқанда, Нұрсұлтан мен Алматыдан коронавирус белең алған Иран, Қытай, Оңтүстік Корея, Франция, Әзірбайжан елдеріне аттану мүмкін емес. Ал шетел азаматтарына Қазақстан шекарасына өтуге бүгіннен бастап қатаң тыйым салынды. Тіпті бұл адамдарға билет те сатылмайды. В целях недопущения әуе билеттері жолаушыларға айыппұлсыз толықтай қайтарылуы тиіс. Ол үшін адамдар билет сатылып алған жерге жүгінген жөн. Теміржол билеттері де осылайша қайтарылады. Төтенше жағдай аяқталмайынша пойыздар да Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан елдеріне жіберілмейді. Тоқтатылған транзиттік және халықаралық пойыздардың саны 23. Қазақстан теміржолы. Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасында 14 пойыздың қатынауы үзілмейді. Өзбекстан еліне, яғни Алматы, Ташкент, Алматы, Нүкіс бағыты бойынша 2 жолаушы пойыздың қатынауы тоқтатылды. Ал коронавирус кең тараған шетелдерде жүрген кейбір азаматтарға елге оралу рұқсат. Олар әлеуметтік компанияларда жұмыс жасайтын, транзиттік тәсілмен Қазақстан шекарасынан өтпеген жолаушылар және елімізде уақытша тұруға рұқсат алған азаматтар. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.